Ал қыздарым, мен жұмысқа бүгін ночқа түсетін болдым. Енді 2 күннен кейін келем. Жаңа жылды өздерің үйде қарсы алатын болдыңдар, мақұл ма? Есікті құлттап, ешқайда шықпай, дала суық. Өздерің тап-таза қылып, дастархан жайып, тамақтарын жеп алып отырыңдар, иә? Есікті қатты құлттап алыңдар, терезенің бәрін жауып алыңдар, мақұл ма? Ал қыздарым, сендерге айтатын, тағы бір ескертетін нәрсе, мына жақта бір 2 ұры жүр екен. Үйінде кімнің мамасы жоқ. Я көшелерде кеше ғана естідім. Есіктің бәрін қарсы жауып отырасыңдар ғой. Ешқайда шықпаңдар. Бөтен біреуге есік ашпаңдар. Мақұл ма, қыздарым, жандерім? Жақсы, мен жұмысқа кеттім. 2 күннен кейін келемін. Сау болыңыз. Мә, ығы дейма. Так, мүмкін ығы біздің үйімізге сол үшін дайындалып отырып, баған ұйықтатып тастап, мамамыз әкетіп болды ғой, барақса. Давай. Мүмкін сегізден жақтар құртса. Давай. Менде бір идея бар. Айтпақшы бізде скотч бар емес па? Олар тағы ше. Ана бізде өзіміздің ойыншық бөлмеміз бар ғой ше. Сол бөлмеде кіру мүмкін терезені атып, барлық жері ашық, жабық қой. Ол жерде сәл терезе ашып кете беретін ғой. Иә, онда ойыншықтар болып қойып соға. Ана асты аяқтан алып тастыңда, иә. И соның иісін шығатын жерде жастық қойып қойып. Сол басқарып қой, иә. Сол талатқан жерде бір жер айтып. Да, оны солар кетіп кетіп. Жаман аяқтар ауырын кетті. Мынаған жаман ашитын аяқ кетті. Қайқайын жақсы. Қолдармен не қатысыр осы. Қолда аяқтан жаман кетті. Бірінші тұзағымыз бітті, енді кетті янда. Бәрі кетті. Ана ең ауыз қой. Осыны қойыр екінші тұзақ. Сен аша тұр. Сұғытатынан қойық. Тура бастарына түседі. Енді екінші тұзағымызды кеттік. Енді үшінші тұзағымыз құрақ скотчтен тағы. Аяқтарымен шалын түседі. Sen töbek жаққа қойып. Болды, мен тақтым. Сәт әже жүртті. Енді әже төбеге қоямыз. Төбеге де қойып балсамыз еді. Сен бағанағы де тап. Әйді жеріңіз. Соны соғады сесен. Мен қолдан жабысып қалатын жер қойып та. Өзімсіз қарап. Өзіміз қарап түспейік. Қолдан жабысып қарап түспейік. Айтпақшы, тегізде естен білмейді. Есті ашады ғой. Соғысқа кендік қалды. Так, оған бойы қайдақырын жетіп қошып келдің, я? Қошып келдің. Мен тақсан, сен бұның тақсан. Кетіп алды ма? Вот, замыз. Көп көрді ма? Бірақ көрмейді, я? Қатты көпті қонан ол. Бұлайна кіреді. Көрмей. Оларды бет жеттей ма? Аяқтарын бет ауырып. Бақты. Есте сағат аяқ. Есте сағымыз дайын болды. Енді ағай көбемеміз ғой. Ағай көбемек қай жақтарға кіретінін біз ойланып сөйтіп алайық. Қазірше біз нақташы не істейміз? Енді екеуміз нақта екеуміз не істіп тұрамыз да. Сосын әншілер жама тұрасында сол кезде бет құлаған кезде қолдан ұстап аламыз. И ол мамаларымызды полиция шақыртып аламыз. Давай. Досым, короче, бүгін бәрі екеуміз-ақ қана жұмысқа кірсін деп тұр, жаңбыр жауып атқанда. Балалар қазір да шықпайды. Так что мен 3 үйді зерттеп шықтым, короче. Аналар, әкелер бұл жаққа кетіп қапты. Бірінші қай үйді таңдайтын болдық? Мынау болсын ба? Екінші ташы. Яста балдар еще көп екен. Төмен жағынан кетті. Ана не
Болат. О, молодец. Назым, бекер. Ай, Назым, бол. Ай, аяғым. Назым, тығылға сен әкет Ne oldu? Hatta kazanım. Ay Allah'ım. Açmayı sıkma. Gel adam bu. Ay. Ay dur diye bak. Ay. Ne ağız açtın diye bak. Bye bye. Ne yapalım hocam? Was bedoel je zo? Kom dan! Welkom! Oei, maar ik schat even dat kastje. Heel kom nou. Мына екі ұрма сендерден де ешқашан бүйтіп үйде жалғыз қалдырмаймын ше. Мына осы екі ұрма түрлері бар болсын. Қазір милицияға келеді, милицияға апарып тастап, өткізіп, жаңа бұдан кейін сендерді ешқашан бүйтіп жалғыз үйде қалдырмаймын. Түрлері көрсетеді. Түрін қара, мынаның да түрін қара. Сендер ананы алып жүріңдер, ана біреуін алып жүріңдер.